Елімізде пандемияның үшінші толқыны болуы мүмкін бе? Бұл пікір халықтың көкейінде үрейді де, күмәнді де қалыптастырып отырғандығы жасырын емес. Мамандар мұндай болжамды қайдан алды? Келесі кезеңде коронавирус балаларға қырғидай тиюі мүмкін деген мәлімдемеге қаншалықты сенуге болады? Күні кеше Шымкентке келген денсаулық сақтау министрінің орынбасары тұрғындарды мазалаған осындай сұрақтарына жауап берді. Вице-министрдің жұмыс сапарын арна тілшісі Шомарт Бегімбет бағымдап қайтты. Қазақстанның денсаулық сақтау министрі Алексей Цойдың орынбасары Шымкентке келісімен қаланың әкімімен кездесті. Ажар Ғиниятпен бірге сенаторлар да бар. Әйтентпен болған әңгіменің төркіні белгілі. Мегаполистегі маңызды мәселе, яғни қауіпті індетке қарсы ахуал. Коронавирусқа қарсы күрес бойынша құрылған арнайы штаб жұмысымен жұқпалы дертке төтеп берудегі дайындық та пысықталды. Вице-министрдің қалаға қадамы оң болды деуге болады. Шымкентте жедел медициналық жәрдем көрсету станциясының кал орталығы ашылды. Енді 103 нөміріне келіп түсетін қоңыраулардың барлығын диспетчерлер осы орталықта қабылдайды және бірыңғай жүйе арқылы бақылау жүргізе алады. Бұл дегеніміз кәдімгі GPS арқылы жедел жәрдем көлігінің қайда және қалай баратын, қозғалыс жылдамдығын, күту уақытын бақылауға мүмкіндік береді. Станцияның тағы бір қауқары операторлардың санын екі есеге арттырып отыр дейді жауаптылар. Бұрынғы 15 пультымыз 30-ға шейін көбейді. Уақытылы қоңырауларды көтеріп, уақытылы халыққа қызмет көрсетеді. Жылдың басынан бастап біз осы жедел жәрдемге 100 жаңа көлік алдық. 100 жаңа көліктердің бәрі жаңа медоборудованиемен бәрі қамтылған. Осы COVID кезінде үлкен бізге көмек болды жаңа көліктер. Өткені COVID кезінде науқастардың бәрі ауыр дәрежеде болып, соған бәрі көмек беруде болды бригадалар. Біз осы биылдан бастап бригадалардың саны көбейді, 100 болдық. Халықаралық стандартқа сай орталық ашылғанмен, денсаулығына шағымданып қоңырау шалатындардың қатары едәуір кеміген. Бұл әзірге әрине. Әзірге деуіміздің өзіндік себебі де бар. Өйткені мамандар коронавирустың үшінші кезеңі келуі мүмкін деп болжайды. Бірақ бұл алдын ала болжамда халықтың денсаулығына жауаптылар қайдан алып отыр? Мұндай мәлімдемеге деген тұрғындардың күмәні де, күдігі де тіпті үрейі де жоқ емес. Бұл бойынша министрдің орынбасары былай дейді. Қазан айынан бастап жыл сайын маусымдық вирустық аурулар өсіп отырады. Оны соңғы үш жылдың ішінде қанша адам ауыратынын саны бар. Қаншаға өсетінін, қанша адам ауыратынын саны бар. Егер сол сандармен болжап, сол сандардан өсіп атырса, 2-3 рет өсіп атырса, басқа инфекцияның да болып атырғанын, немесе сол инфекциялардың ұшығып тұрғанын көрсетеді ғой. Сондықтан біз өзіміз медиктер ойлаймыз енді. Егер мына негізі коронавирустық инфекцияның инкубациондық банағы кезеңі дейді 14 күн. 10-14 күннен кейін. Егер адамдар көп қарым қатынас жасап, бірін-біріне жұқтыратын болса, 14 күннен кейін жайлап осы аурудың келіп ауруханаларға келген, немесе түскен, емханаға қаралған адамдардың сандары көбеюі мүмкін. Соның бәрін осы аурулардың санынан біліп отырады. Күнде-күнде мониторинг есептеп қарап отыру керек. Балалар көп ауырған жоқ. Бүкіл Қазақстан бойынша 2000-нан астам ғана бар ауырды. 80% өте жеңіл түрінде ауырды. Оның ішінде тағы да хроникалық аурулары бар, немесе иммунитеттері төмен балдар ауруханада жатып, кішкене ауыр немесе орташа ауыр халінде ем алды. Енді мына келе жатырған маусымдық вирустық инфекцияның өзі көбіне балдар ауырады. Білесіздер ғой, тұмау ауруларымен көбіне балдар ауырады. Сондықтан балдардың денсаулығына сақ болу керек. Сондықтан балдарды оқшаулап, оқытып, сол не болса да инфекцияның ортасына түспесін деген шаралар жасалып жатыр. Қалай десек те, аурудың айтып келмейтіні мәлім. Сақтансаң сақтайды, сақтықта қорлық жоқ дегенді жадымызда ұстанған абзал білем.
қаладағы ауруханалардың қайта жаңғыруы да, жаңаруы да мемлекеттің маңызды байлығы, адам денсаулығына деген нақты қадамдары болар. Жомарт Бегімбет, Ғалымжан Мамытов, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.